Шәкәрім. Партия адамдары. Біздің қазақ әркімді қылар мазақ, деп жүрме екен өзімнің бойым тазақ. Осы жұрттың байқаңыз беті қалай, қайда қаңғып барады осы қазақ. Ауыз дәмін кіргізер дәмі бар ма? Маған десе, бұл елдің бәрі бар ма? Қалай кетіп барамыз деп ойлаған, есті жас пен ескерген кәрі бар ма? Қай қазақ ойдан ұрып қырдан қырды, білмейді деп жүрмекен ішкі сырды. Қазақтың қайратының түбі мәлім, алты бақан алауыз иттей үрді. Бұл қазақ уәдеде қашан тұрды? Алдауменен күн өтіп құдай ұрды. Бірін бірі құтырған итше қауып, өңкей төбет шуылдап ұлып жүрді. Бетін байқап қарасаң бұл қазақтың соқпағына түсті ғой дәл дозақтың. Ақыл айтсаң алады бір жеріңнен, белгісіз есі шыққан сандалақтың. Күн сайын қағынады тыныш жүрмей, бір мезгіл тыныштықпен ғұмыр сүрмей, арамды-арам демейді құдайды бір, кім кіреді дозаққа, бұлар кірмей. Арамды адал десе кім болады? Қазақтың сөзі қашан шын болады? Алдау үшін қаруы құдай аты, япырау, осы қайтып дін болады. Байдың асын сұмменен залым жейді, ұры сорлап момынның малын жейді. Бірінен бірі аяйтын жақсылардың малы түгіл арының бәрін жейді. Мықты байлар бек жақсы осыны қыл, арды тастап қу менен сұмға тығыл. Ел зарлатып зорлықпен мал жиып ең, арам жемтік азығы иттің деп біл. Маған көнбе, қуға көн, солар жесін. Тапқаныңды соған бер, тойдым десін. Толтыра алмай түпсізге күнде құйып, таусылғанда береді неменесін. Бермей қойсаң анабай және дайын, араны ашық ол иттің жұтқан сайын. Арды білмей арсызға құлдық ұрып, есін алып қойған бар бір құдайым. Соңғы байдың төбеті бұлай болар, үйір қылып алған соң көңілі тынар. Ырылдатып төбетті қайта жауып, өз қылғанын өзіне бұл да қылар. Ар қайда, ақыл қайда, намыс қайда, өңкей итке жалындың табыс қайда? Ана байға ит кетсе күнің қараң, онда қашып тығылар қамыс қайда? Тек отырмай атыңды алыс қайда, партия жағаласқан жарыс қайда? Жердің жүзін жеңіп ал, жанды салып, дос қайда, құда қайда, таныс қайда? Бәрін жи, бәрін шақыр, бәріне бер. Қалмасын бір өкпелеп жалпылдай көр. Ит жеркелеп қуменен сұмға жалын, сол отырсын өзіңе тимейді төр. Ант ішіп алдамасқа жаныңды бер, жалаңаш жалмауызға малыңды бер. Жауды жеңіп аласың, жанды аяма, жүзің түгіл іркілмей салыңды бер. Бермей елден айырылсаң құл қаласың, итті көп жи, ел саған жорғаласын. Қу мен сұмға құдай қыл күнің үшін, әзір құдай дегенді не қыласың? Япырау, бұл не деген наданшылық, осынша жайылар ма жаманшылық? Есі шығып өлерген бәрі де мас, ар қайда, ақыл қайда, адамшылық. Қазақтың бәрі бірдей құтырған ба? Іс қылмақ артық ойлап ұмтылған ба? Алланың кәрі тиіп адасты ма? Кеткені мұнша кіріп шытырманға. Адал десе тік тұрар төбе шашы, жиған малы бәрі арам ішкен асы, қылып жүрген іс анау, күші мынау, ағайынға ұқсайды қай арасы. Қайтелік заман солай деген болып, алдаумен бірін бірі жеген болып, менен емес анадан деп суылдап, тап-таза бәрі бірдей неген болып. Онымен мен алдай ма, кімді алдайды? Жалған сөзін құлағым тіпті алмайды. Тәңірінің таразысы тартылса әділ, азап көрмей айламен сау қалмайды. Сен мұны айтқаныңмен не табасың? Алса алады өз арын, өз бағасын. Елің қайда барады, көш жөнде деп оятқаным дейсің ғой жұрт ағасын. Өзің кімсің, біреуге сын тағасың? Айтқаныңмен оларға қай жағасың? Қайраттан да қамдана босатып ал, сонда тура шындыққа жол табасың. Бұл елдің күні, күн көргені өтірік ант. Қазаққа алдау деген болды ғой салт. Не түзеліп, не бұзылып, ылажым жоқ, қақсап зарлап айтты да өтті ғой қарт.